Өңірде ауарайына байланысты ескерту жарияланды. Синоптиктердің болжамынша ертең қатты бұрқасын тұрып көктайғақ болмақ. Желдің екпіні 28 метр секундына дейін жетпек. 4-ші қараша ауа температурасы 15-17 градус, аяз болса, ертең термометр бағаны күндіз плюс 3 градусты көрсетпек. Сәрсенбіден бастап өңірге аяз келмек. Жалпы 10 күндіктің 2-ші жартысында күндіз минус 27-32 градус шамасында болады дейді мамандар. Ал 10 күндіктің соңында ауа температурасы түнде 18-23, күндіз 5-10 градусты көрсетпек. Тек аяз ғана емес, жауын шашының айлық мөлшері де кей жерлерде нормадан көп күтілуде. Қар бұрқасын 2-ші және 3-ші 10 күндікте жиі болмақ. 10 күндіктің 2-ші жартысында 6-ші желтоқсаннан 7-ші желтоқсанға дейін ауа температурасы түнде 28-33 градус аязға дейін, күндіз 23-28 градус аязға дейін күрт төмендеуі күтіледі. Одан әрі түнде 30-35 облысының солтүстігінде 39 градус аязға дейін, күндіз 27-32 градус аязға дейін төмендеуі болжанады.